Bugün Kazak jurtu halk artısı, Kurmet jene Parasat ordenlerinin iyegeri Roza Şirbekovanı aktık saparga şıxarıp saldı. Ol Ғабит Мүсірепов атында Kazak Memleketlik Akademiyalık Balılar men Jasöspürimder Teatrında 60 yıldan asa eңбек еткен еді. Өмірін өнерге арнаған актриса Kazak мәдениетінің өркендеуіне сүбелі үлес қосты. Бүгінгі соңғы сапарға шығарып салу рәсіміне Майталманның әріптестері мен өнер қайраткерлері, жақындар мен туыстары келді. Мәдениет министрі Дәурен Абаев және қала әкімі Ерболат Досаев көңіл айту жедел хатын жолдады. Her bir nerpazdın özünün adamın kasiyeti sahnada kay rolde oynasa da görünüp durat. Roz apamız sol tabiqatı jayı kalgan Kökşetau'dan koy. Ulu Sakin ağamız jırmağın Kökşetau'dan sol boyundağı bükül sınğılalığı, sümbülülüğü, бүкіл жұмсақ мінезі осының барлығы сол табиғатпен қабысып келген Роза апамыз еді. Роза Әшірбекова сахнаға Бәкір Тәжібаевтың «Қара көз қарындасым» және Сәбит Мұқановтың «Ботагөз» спектакльдеріндегі басты рөлдермен қадам басты. Сондай-ақ Тахауи Ахтановтың «Махаббат мұңы», Шыңғыс Айтматовтың «Хадиша» сынды қойылымдарында көрерменнің жадында жатталды. Ол әр кейіпкерін жарқырата сомдап, жан тебіреністерін еш боямасыз шынайы көрсетті. Актрисаны өмірде ақ жарқын, үлкен кішіге аса құрметпен қарайтын кішіпейіл жан еді деп еске алды әріптестері. Осы соңғы қойылымдардың біреуінде Жусаны есептейтін спектакльде мен шалын ойнадым, ол менің кемпірімді ойнады. Соғыс жылдарында болған оқиға өте жұмсақ, өте кең, жаңағы өзінің шығатын сахнасына әлі бір 15-20 минут бардай уақыт болса да, ол іздеп жүреді, қайдасың, қайдасың, соны күтіп сахнаның сыртында жаңағы күтіп тұратын. Сондай жауапкершілігі зор